ырдай баштагандан бай манаптарга каршы, эзчү таптарга каршы Кызгылбектин беш баласын беш каманга салыштырып аны мына баарыбыз билебиз. Токтогул кайсыл жерде, кандай элде болбосун, кайсыл убакта болбосун, оозунан ырын, колунан комузун түшүрбөй, карапайым калктын жарчысы болууга умтулат. Анан ак жерден 1898 жылдын 17-18 майында анжада турган орус аскерлеринин эки ротадан турган эмеси бар экен. Гарнизон бар экен, каршы катыштың деп вот ошол жерде ак жерден сүргүнгө айдалып, андан кийин дагы айдалып, адегенде Москвага, андан кийин анан Түмөнгө. Токтогул Сатылганов, 34 года, киргиз, Ферганская область, Андижанский уезд, Сусамырская волость. Рост невысокий, особых примет нет. Мусульманская, другими языками не владеет, выслан без семьи. Согласно высочайшей воле белого царя, смертная казнь заменена каторжными работами. 4 августа 1898 года. 1905 жылы ошол орус жолдошторунун аркасында качып чыгып Казакстанда Алматыда жүрдү. Анан экинчи жолу качып келдиң деп элге келгенден кийин дагы кесилип анан акырында тиги ак жерден айдалып, ак жерден сүргүндө жүргөнүн акталып чыккандан кийин элинде болуп, жеринде болуп, анан мына кандай аял тууду экен, элиндей уулду деген ырды өз кезегинде кыргыздын гимни катарында ырдап жүрдүк да кары жаш дебей. Токтогулдун таянар тоосу, сыйынары эл, колундагы куралы комузу, оозундагы ыры болгон.
жа қадайды қондығын беті келуді бел қарып кермен үшін абаң өтмегін керіліп жатқанды чөл қарып аққулар келіп ту қондығын айдыңы чалқарды көл қарып ұлығың әділді Мені қапағылып парата той жұғарылық деген бір нәрсе ой алғайғырбай тілім тим келсе белгілі жерден бел далдың Мерчемді далай жер далдың Үйін күйгін қарлық ұйышуды чағайын ел далдың ой Қайран бала чағымды қайғырып көнім сағында Түшінбөй мошол мезгілім түтін бі чоқ бұ жалым ба Ойно бала чағымды ойдолып көнім сағында Құрудай дінтіп чық челек, ұйқыда жатқан айылды. Қызматта жүріп чалығып, чарчаған күнім бол бұғын. Іштен қол бұшосо, илбесімізді ойнығын. Санасам ошол мезгілім, дазақым қоде ойдыңын. Қалтарды серпкен қайран баш, қарып кетіп баратат. Қатқырықтан күлкіден қалып кетіп баратат. Қырадылы қайран баш, қарып кетіп той баратат. Қырғылдан күлкіден қалып кетіп баратат. Жаңылбай салған жорғылым, мен жазбаймын деген ойдылым. Өрчіп салған жорғылым, өзгірбейм деген ойдылым. Баштағыдай бұдалбай, бар әлі талып кетіп баратат. Жашыл гүлеле қырдаға, ханда жалору челе қейлана. Қызыл гүлеле қырдаға, ғылчақтат челе қейлана. Өкчөгін чүкім қон челе, өзілің ай күр бол челе. Қалчаған чүкім қон челе, тілмеле ғай қалавай күр бол челе. Емі там-таңдап жатсам ұтағын от, аралашсам жаштарған ақсақал деген ат құн от. Жаңдасам бойық жүқ челе, жаңдаған сөзім ұқ челе. Чымырқанған іштерім чығып тұр чоңоңынан Чыбықтай болған қайрандар Қанда чым чүп өтіп той қолыман Емі ұлады көрген жүзіндей ой Бар әлі құйындап қачат жолыман ой Айдың көлдің қуларын айлантып далай қуғамын Авайлавай жүріп біз айтып өдің туғанын Алыс қалдың үлбілдіп Андағы соным уағым Алтыным деген сөздірдің Таптақыр ажырап қалдой құлағым Мұз чайнаса ғаш болып сызға жатсақ тер деген Бала кезек бір соным барына мойын бербеген Қоңғырылы құш елек қол жетпес жерден сермеген Далдаға түшіп айланып та далай қолдан жем деген Ошондың аз олардың үйретіп қачан ақтарды қармадық Қайран ошол мезгілдер келбей қалдың айланып Чарчаған жерге қишайып Емі біз чай үшчу болдық жайланып Жаш кезде көрдік жырғалда Нечен жалындың ұрлар ұрдалды Балпайып тұрдың ол тұру ой Емі бір баш мүлжі тұрған жыл қалдың ой Вот ошон жерде ар жерден сүргүнгө айдалып, андан кийин дагы айдалып, а дегенде Москвага, андан кийин анан Түмөнгө. Токтогул Сатылганов, 34 года. Киргиз, Ферганская область, Андижанский уезд, Сусамырская волость. Рост невысокий, особых примет нет. Вера мусульманская. Другими языками не владеет, выслан без семьи. Согласно высочайшей воле белого царя, смертная казнь заменена каторжными работами. 4 августа 1898 год.